Кеш жарық достар, байланыста Кинолайф арнасы. Бүгін мен сіздерге Түс күзетшілері атты мультфильм қысқаша мазмұндаймын. Арнаға жазылып, өз ойларыңызды комментарияда қалдыруды ұмытпаңыздар. Четырка. 3. Алғашқы кадрда басты кейіпкер Мұзды Джек орман тоғаннан шыққан байқаймыз. Ол сиқырлы таяқшасын алып, қар мен мұз жасау және ұша алатын қабілетке ие болатын байқайды. Джек жақын маңдағы ауылға барып шарлайды, бірақ тұрғындар оны көрмейді. Ол өзін тірі сезінсе де елеске айналған сияқты. Содан бері 300 жыл өтті. Солтүстік полюстегі фабрикада Северянин деп атайтын Санта-Клаус өз көмекшілерімен бірге ойыншықтар жасайды. Осы кезде оған жалпы залда ілулі тұрған жер моделінде негативті энергия байқалғанын хабарлайды. Онда Санта-Клаус кромешник атты зұлымды көлеңкесін көреді. Бұл жауада балалардың қорқыныш ойлары мен түстерін басқара алады. Санта-Клаус күзетшілерді жинаудың уақыты келгенін түсінді. Ол тым көп сәбіз жеген пасха қоянды, құм салғышты және тіс феясын шақырады. Олардың компаниясындағы құм салғыш жағымды естеліктерге жауап береді. Ал фея балалардың азу тістерін жинап, олар үшін ақша қалдырады. Алайда күзетшілер Санта-Клаусқа барып бекер жинаған ой тудырды. Өйткені уайымдайтын қауіптілік жоқ деп ойлайды. Бірақ содан кейін ай шығып, оларға жаңа күзетші таңдайтынын хабарлайды. Бұл дегеніміз бұл қауіптілік пен күзетшілер саны жеткіліксіз. Жаңа мүше Мұзды Джек деген атайтын кейіпкерге түсті. Пасха қоян оның кандидатурасына қарсы шықты, өйткені ол тым жеңіл және тек көңіл көтергісі келетін бала. Бірақ ай өз таңдауын жасады және еш нәрсе өзгерте алмайсың. Осы уақытта Джек балаларды қарлы ойынмен қызықтырды. Джейми есімді бір бала барлық ертегі кейіпкерлеріне сенеді және оның ашық мінезі Джекке ерекше ұнайды. Джейми Мұзды Джекті бәрібір көре алмайды. Сол себептен Джектің көңіл күйі кішкене түседі. Джектің айға осы әлемге не үшін жібергенін, қандай мақсатта екен сұрайды, бірақ ай тікелей жауап беруді мүлдем ұнатпайды. Джек аспанға қарап жатқанда кромешник атты жауыз балалардың түстерін қорқынышты толы түске айналдыра бастады. Балалар кромешник кейіпкеріне бар екен сенбейді. Сол себептен сендіру үшін балалардың түстерін қорқынышқа толтырады. Түнде Мұзды Джек пасха қоянды кездестірді. Ол оны ұстап алып, портал арқылы Санта-Клаустың резиденциясына жіберді. Мұнда оған күзетші ретінде таңдау түскен хабарлайды, бірақ Джек солардың бірі болғысы келмейді. Санта-Клаус Джектің шешімін өзгертуге тырысты. Ол Джек сайланғанын және одан бас тарта алмайтынын айтты. Өйткені егер олар кромешникпен шайқаста жеңіліп қалса, балалар оларға сенуді тоқтатады және олардың сиқыры жоғалады. Алайда Джек тұйық мінезді бала. Ол өзінің шешімін өзгертпеді. Санта-Клаус оны өз бөлмесіне апарып, Джектің осы әлемде түпкі мақсатын іздеуді ұсынды. Егер Джек оның не үшін екенін түсінсе, оның өмірі оңайырақ болады. Қанша ойланса да, Джектің өзінде немен ерекшеленетінін түсінбеді. Осы уақытта тіс феясының сарайы шабуылға тап болды және барлық күзетшілер қорғауға жөнелді. Кромешник сол сарайға кіріп барлық кішкентай көмекшілерді, сондай-ақ балалардың тістерін ұрлап кетті. Ұшу кезінде Джек бір көмекшіні құтқара алды, бірақ бұл жеткіліксіз болды. Тіс феясының барлық көмекшілері жоғалып кеткендіктен, бүкіл әлемдегі балалар оған сенуді тоқтатты. Оның сиқыры жоғалып, тіс феясы аздап әлсірей бастады. Кромешник оны қуана бақылап отырды. Күзетшілер оған күресуге мәжбүр болды, бірақ жауыз кромешник қашып кетті. Фея Джекке тістер не себептен ұрланғанын түсіндірді. Тістер арқылы балалардың естеліктері жоғалып, тіс феясына сенім жоғалады. Егер балаларда балалық шақ туралы естеліктер қалмаса, олардың жүректерінде қорқыныш пайда болады. Сондай-ақ фея Джек туралы естеліктер болған айтты, өйткені ол да бір кездері адам болған. Мұзды Джек өз естелігін қайтару үшін тісін ұрланған кромешникті табуға мәжбүр. Джек күзетшілер қатарына қосылуына келіседі. Осы уақытта Санта-Клаус өз сиқыр күштерін сақтау жолын тапты. Тек бүкіл әлемді айналып өтіп, балалардың түскен азу тістерін алып, оның орнына ақша қалдыру керек. Содан кейін оларға балалар сеніп, сиқыр күштері қайта көбейеді. Күзетшілер жолға шығып, кім көбірек тіс жинайтын туралы бәсекеге түсті. Ақырында ең көп Санта-Клаус жинап жеңімпаз атанды. Күзетшілер Джеймидің бөлмесіне келгенде байқамай оятады. Бала ертегі кейіпкерлерін байқайды, бірақ Мұзды Джекті көрмейді, өйткені ол оған сенбейді. Санта-Клаус құм салғышқа Джеймиді ұйқыға жіберуді бұйырады, бірақ баланың иті үшін дүрбелең хаос басталады. Ал құм салғыш Джектің басқаларын бәрін ұйықтатып кетеді. Екеуі көшеде кромешник жіберген энергиясын байқап, оны іздеуге шығады. Осы кезде оның бөлмесі Джеймидің қарындасы кіреді. Ол Санта-Клаустың телепортаторын тауып, пасха қоян шұңқырына түсіп кетеді. Осы уақытта Джек пен құм салғыш кромешникпен күреске кіріседі. Біраз уақыттан кейін ұйықтап жатқан қоян Санта-Клаус және тіс феясы оларға көмекке келді. Бірақ жау кромешник тым күшті болып шықты. Ол құм салғышты қорқыныш энергиясын жоқтырып өлтіреді. Кромешник Мұзды Джекке қорқыныш толқын жібергенде, керемет күш сезініп қарсы төтеп берді. Jack!
Құмсалғыш қайтыс болғаннан кейін достар онымен қоштасып және глобустағы шамдардың сөнгенін байқайды. Енді балалар тек қорқынышты түс көре бастады. Күзетшілер жаңа іс-қимыл жоспарын құруға көшті. Пасха мерекесі жақындап келеді және олар Пасха жұмыртқаларын пайдаланып балаларға қуаныш сыйлауды шешеді. Ол үшін қоянның шұңқырына барып балаларға сыйлықтар дайындауға аттанады. Мұнда олар Софияны тауып оған шабуыл жасағысы келеді. Бірақ ол кішкентай қыз және қауіпті емес екенін тез түсінеді. Содан кейін күзетшілер Пасха жұмыртқаларын бояп оларды беруге дайындалды. София шаршайды, ал Джек оны үйіне апаруға кетеді. Ол тіс феясының көмекшісін өзімен бірге алып жүреді. Ол кішкентай Софияны төсекке жатқызғанда терезенің сыртында таныс дауыс шықты. Джек терезеге жақындап Кромешниктің үй асына түседі. Ол Кромешникпен кездесіп бір-біріне өте ұқсас екенін естиді. Өйткені олар екеуіне де балалар сенбейді. Кромешник Джекке көмек үшін оның естеліктерін қайтаруға ұсынды, бірақ ол бас тартады. Жау адам қоян үңгірін тауып Пасха жұмыртқаларын қызметшілері сындырды. Оның орнына қоянға сену тоқтатылды және ол әлсірей бастады. Күзетшілер Джекке оларды тастап кеткен үшін ашуланды және ол ақыра кетуге мәжбүр болды. Джейми достары ғажайып кейіпкерлерге сенуді тоқтатқанына қарамастан, Джейми өзінде оптимистік ой қалды. Ол әлі де ертегі кейіпкерлеріне бар деп ойлайды. Жай ғана олар өздерін жақсы жасарады деп ой тудырады. Алайда достар оны тыңдағысы келмеді. Джек жалғыз қалғанда оған тағы да Кромешник келді. Ол бірігуді ұсынды. Екеуі әлемді жаулап алып, балаларды өздеріне сендіреді және бәрін қараңғылық пен суыққа орайды. Бірақ Джекке бұндай қорқынышқа толы әлем қажет емес. Ол балалардың барлығы бақытты көңіл-күйге көтеріңкі болған қалайды. Содан кейін Кромешник өзінің жасырған картасын шығарды. Ол тіс феясының көмекшісін ұстап алды және оның өміріне Джектің сиқырлы таяқшасын алмасуды талап етті. Джек оның шарттарымен келісуге мәжбүр болды. Сиқыр таяқшасын алып, оны сындырады. Содан кейін тіс көмекші Кромешникті тістеп қақпаннан қашып үлгерді. Жау Кромешник оларды мұз жарығына тастайды. Мұнда тіс көмекшісі Джекке адам болған кезін еске түсіруге көмектеседі. Адам кейпінде болғанда Джектің отбасы болыпты. Ол ашық мінезді және достарын күлдіргенді ұнататын. Бір күні ол өз қарындасымен бірге коньки тебу үшін мұз айдынына барды. Бірақ та мұз жарыларда Джек қарындасын құтқарып өзі көлге батып кетеді. Осы сәтте ай оны қардың, қыстың және суықтың иесіне айналдырды. Ол өзінің түпкі мақсаты балаларды қуанту екенін түсінді және қалған күзетшілерге көмектесуге жөнелді. Бірақ олардың сиқыр күштері қатты әлсіреп кеткен екенін байқайды. Кромешник бүкіл жердегі шамдарын сөндіре алды. Тек Джейми қарсылық көрсетті. Мұны білген Джек оған барды. Ол баланың ойыншық қояннан Пасха қоянына сенуді жалғастыру үшін оған белгі беруін сұрағанын көрді. Джек Джеймидің сенімін жоғалтпау үшін қолдау көрсетті. Джейми оны көре бастайды. Содан кейін қалған күзетшілер оған келді. Пасха қояны тіптен қарапайым қоянға айналды. Олар бірге баланың достарын жинап, кейіпкерлерге балалардың сенімдерін қайтаруды шешті. Бірге жиналып жауызды жеңе алады. Бірақ Кромешник оларға келіп кедергі етпекші. Жауыздың әлсіз эмоциясы күлкі, соны пайдаланып, Кромешникпен шайқас әлі тоқтаусыз өтуде. Оның барысында құмсалғыш қайтадан тіріліп, Кромешниктің тас салқанын шығарды. Ол армандардың тозаңынан қайта тірілген екен. Күзетшілерге балалардың сенімі өсіп күштері көбейеді, ал Кромешник күшін жоғалтып адамдарға көрінбейді. Ол соңғы соққысын жібергенде оның қорқынышты армандары оған өзіне жабылады, өйткені оның бойында қорқыныш сезінеді. Осыдан кейін күзетшілер Джеймимен және оның достарымен қоштасып, оларды үйлеріне қайтарады. Бірақ ең алдымен Джек Джеймимен кездесіп, бұлардың арасында кішігірім диалог құрайды. Егер ол енді ешқашан көрмесе де оған әрқашан сенімі таусылмайтыны туралы Джейми ант етеді. Өйткені қазір оның бір бөлігі Джеймидің денесіне қоныстанған екен. Осылай мультфильм соңына да жеттік. Егер сізге видео ұнаса, роликке лайк басып, арнаға жазылуды өтінемін. Назарларыңызға рахмет.